Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қонағы медицина ғылымының докторы, профессор, Қазақ тағамтану академиясының президенті Төрегелді Шарманов мырза. Қош келдіңіз аға студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Құдайға шүкір. Бәрекелді ата. Ата, осы әдемі қартаю туралы осы көп айтып жатамыз. Меніңше болғанда осы қазақтың бір әдемі қартайған ақсақалдарының бірі, бірегейі осы өзіңіз. Осының бір сыры не де? Осы бір жақсы қартаю үшін жақсылық шақты да бір жақсы өткізу керек шығар. Жоқ, ол ананың сүті. Сосын біздің ата-анамыздың енді бізге айтады ғой, ұрпаққа кететін кәдуілгі нәсіл деген мәселелер. Мен енді нәсіл жағынан алсам да, ортамды алсам да, анамды, әкемді алсам да, жолдастарымды алсам да бір тамаша ортада өскен. Өйткені Ұлытау деген жер қазақтың ең құдіретті жерінің бірі онда. Кәдуілгі ол орта, Ұлытау деген жер, Ұлытау десе Ұлытау. Қасиеті де ерекше. Көне бұдан ерте ешбір жер таласа алмайды. Оңтүстігің бол, солтүстігің бол. Енді қазір әртүрлі өтіп жатады ғой. Былай қараған уақыттарда қазақтың ұлы даласында ойып кесіп алған жер тағдыры да терең, тағдырының өзі де ауқымды. Жалғыз ғана былай немен Қазақстанның төңірегі емес, бүкіл түрік елдеріне де әсер еткен. Мен бір картаны көрдім, Ұлытау маяты деген жол. Қарасаң, оған жалғыз Ұлытау ауданы, Қарағанды облысы аталынатын Қазақстаннан да қауқымды ерекше болып көрініп кеткен. Сондықтан да мен оны былай өзім мақтан сезімін айтып отырмын. Әрине мақтаным отырарлық жер. Мен туған жерім нағыз өзекті жер екендігі, кіндігі жер екендігі, ұлттың болашағы жөнінде де ерекше қаралатын мысалы ұғым екендігін оны әдейілеп айтып отырмын. Осы ортада өсу оның былай өсіп өнуге адамгершілік қасиетіңе әсер етпей қоймайды. Оған жауапкершілік болады. Жауапкершілік сол ертеде ана сүтімен мен ойлаймын бойыма орнаған деп есептеймін. Өйткені мен жасым әжептәуір 86-ға қарай кеттім. 85-ті аман есен кәдімгі денсаулығымның арқасында деп өзімнің ортамның амандығында халқымның кәдімгідей өсіп экономиканың кәдімгі жақсы көрсеткішті Қазақстанның кәдімгі өркендеу кезінде егемендік алған кезеңдерінде ауқымды болып жатқан бүкіл дүниежүзіне танымал болғандығын мен жай ғана куәгер емес, соған өз мәнінше себепкер болып тұр мен өстім деп есептеймін. Сондықтан да мен дүниежүзін аралаған адаммын. Мен бүкіл дүниежүзіндегі енді көрмеген мемлекеттер мазан ақша. Мынау Американың оңтүстігінде Бразилия, Аргентина бар. Азияда босанмаса, мен көп елдерді, Қытай бар, Индия бар, мысалы Корея бар, Япония бар, Вьетнам бар, Лаос, тағы соның бәліктерін көрдім түгелдей. Олардың қандай қалыптар екен, қалай өмір сүріп жатқандықтарын, олармен үлкен-үлкен кәдімгі жұмыс барысында кездесулер өтті. Олардың мысалы істеріне жан жақтымды көзқарасы өзімше сыни көзқарасы болды. Осылардың қай жағы жақсы деген сияқты өзімнің көңіл күйіммен сұрыптай отырып мысалы қарадым бәрінде. Әр жерде әртүрлі көріністер болады. Солардың жақсы жақтарын бойға насихаттаймын, өзім ісімде, еңбегімде, халық арасында танытып осы мәселе жөнінде осындай жақсылық жағдайлар бар, осыдан үйрену керек, осы әдетті біз мысалы жақсылық жағын пайдалану керек деген жағдайда. Мен енді шығыстықпын, мұсылман елімін. Мұсылман дініндегі ең біріне таза жүруі. Ойың, пікірің, адамдарға деген ісің, жақсылық жасауың, төңірегіңе деген жақсылық ой, пікір, ол терең ұяласа, сен өзің негіз ниетің таза болу, ісің, бағытың, ешкімге зиян, өтірік айтпай, ешкімді алдамай, арбамай, сосын өзің еңбегіңменен осындай әртүрлі төңірекке пайдаң тиіп атса, сен, мен ойлаймын, нағыз мұсылманның адал жолы осы деп есептеймін. Кәрі тәйу дегеннің әртүрлі жолы бар. Біреу айтады кәрия дейді. Біреулер айтады ақсақал дейді, біреулер айтады шал дейді. Үшеуінің үш түрлі ұғымы бар. Дәл осыны сұрағым келіп отыр, осы Бауыржан Момышұлы атамыз ақсақал, қария,
шал, абыз деп төртке бөледі. Осы шал деген кім, ақсақал деген кім, абыз, қария деген кім өзі? Қазақта бір өте бір қызық қоғам бар. Бұның бәрін жасқа бағалайды кейбіреулер. Бұл жасқа байланысты емес шелдер көп. Мысалы, ақсақал деген бір үлкен ұғым бар. Ұғым, мысалы, бұл қартаймай-ақ өзі ортасында танымал, сыйлы, құрметке бөленген, ол адамды тыңдайды, ол адам басшылық ете алады, ой пікірін айтады, жол бере алады, мысалы, көрегендігін көрсете алады. Ондай адамдар, мысалы, ол 40-қа келіп ақ, мысалы, ел басқарып, елге жөнін сілтейтін адамды ақсақал деп айтуға болады. Жүріс тұрысының барлығының өнегелі жағынан, әркімге, мысалы, өзінің ұят, ар деген нәрсені алдыңғы қатарға қойып, соны өзі жұрт алдында мынандай ақсақал адам бар екен, осы кісінің жүріс тұрысын айт деген сияқты жағдай болса, ол ақсақал дәрежеге жетеді. Ертақ, ол мүмкін сол ақсақалдық жағдайын ұстап тұра берсе, әрмаңғарды кете беретінде. Ал кәрілік деген енді өзінің мұршасы шамалы, бірақ басқару жүйесіне, ақыл айту жүйесіне мүмкін ой жетіспей қалу мүмкін ортада қалыс. Бірақ ешкімге зияны жоқ, әркім жақсылық тілеп, бата беріп сөйтіп жүретін адамдар болады. Оны мен ойлаймын, мына қария дейді, айтады ауылда, елде, туысқан туғандар, біздің бір қариямыз бар, соған сәлем беріп өтейік деп сөйлейді. Аттап өтпейік деп баяғы ізет жасайды мысалы. Ал шал деген кеше болған, мүмкін ол министр болды, мүмкін бұл басқару жүйесінде жүрді. Сосын кәдімгі неге шығып, пенсияға шығып, содан кейін баяғы құрмет неден айырылады. Үшкім айта бермейтін, билік жүйесіндегілерге көрсеткен құрмет дәрменгарды жалғастыра берсе деген ұғым туады кейбіреулерде. Ол дұрыс емес. Ол арытта айтады, маған сөйт, мен кеше сондай басқару жүйесінде мен әкім болғам, немесе мен әкімнің орынбасары болғам, сен маған осында құрмет көрсет. Кешегісін айта береді. Кеше министр болған тағы-тағы дүниелер. Ол сақалын сатқан адамдар. Ол мысалы үйт-бүйт деп өзінің мазасын алып, берекесін кетіріп, аяқтан шалып, өзі мезі қылады мысалы. Үлкен кісілерді одан қашады, қорқады. Әй, мынау жасына жетпей шал болып қапты дейді. Бір түрлі бір қашықтататын, ұнатпайтын, халыққа жараспайтын көріністеріміз адамға. Осындай адамдарды шал деп атайды. Ал мен өзім ойлаймын, білмеймін, ақсақалдық дәреже деген ол енді жасыма қарасам баяғыда жеткен дейтінмін. Сондай құрметке ие болуға, мысалы, мен болайын деген емеспін, өзімнің еңбегімді дұрыс атқарып келдім. Мүмкін сол жағдай маған сенім туғызып, маған деген кәдімгідей иек артып, менің көмегімді сұрап, менің ақылымды сұрап, көпші жерлерде мысалы осылай жүріп тұруымыз керек пе деген секцияларды айта алатын, көргендігім, білгендігімді мысалы шамам келсе елге тиіссін, жарасын деп жұмыс үстінде, еңбек үстінде жүріп көрсете білсем, біліп жүрсем, мен айтамын, ол менің үлкен армандағанда әлі халыққа пайдам тиіп жүру керек. Мысалы, жақсы қартайды деп, мысалы, өзінің ісімен бұрынғыша жақсылық жағынан көріп, халыққа пайда істейіп, өзінің ақылы ғана емес, жүріс тұрысы, жасаған еңбегі халыққа пайда істейіп жатса, мысалы, елге деген екенді. Мен ойлаймын, бұл үлкен нәрсе. Бұл қартайғаны жақсы қартайған деп есептейді. Мен ойлаймын, қартайдым, менен болдым, сен маған көмектес, сен мені үйт деп бүйт деп салмақ салуға болмайды мысалы. Сен жүк артады мысалы, мен кеше солай болғам, сен үйт бүйт деп. Мұршаң келмей ме? Тыныш отыр. Ал мұршаң келіп, сен байтаң тиіп атса, өзінен өзі келеді көмек мысалы. Мен енді қазір тынымсыз еңбек үстіндемін. Өзім үлкен проектілер жүргіземін ғылыми. Өзім қарамағымда мысалы компаниям бар үлкен. Ол мысалы осындай бағытта жұмыс істеу керек десе, сол бағытты мен қадай сол бағытқа өзімнің мүмкіншілігімді салып, соны жөнге келтіріп, әрмағарда сол не бойынша, бағыт бойынша еңбек етіп, ғалымдарды солай қарата ұйымдастырып, сосын ғылыми жұмыстарды жасап, жалғастырып жатамын дейміз. Сол қиымыл жұмысты тек қана қағаз жүзінде жасап, құр сөз жүзінде жасап, мен намыс қоймын, осы мен бүйтіп жатырмын, бүйтіп жатырмын деп салмақты салып, мен біреуден бір кәдімгідей осы үшін сені сыйлау керек деген ұғым дұрыс емес. Сенің еңкен еңбегің, тақпан жаңалығың ғылыми, ол іс жүзінде асыру керек. Ол жалпы алған уақытта материалды жағынан көріну керек. Сен істеген ісіңді халық ұната ма? Сен істеген жұмысың халыққа пайдасы бар ма? Сен бар екенін дәлелдеп, соны іс жүзінде асқарып, әрмен қарата халық арасында соны ұнатса, сенің мысалы істеген ісің
пайдалы екенін білсе, сен мысалы қартайғандың әдемі екендігін осылай көрсетіп барып, сен балаңа да мазасын алып, маған ананы бер, көлік бер, сен маған ақша бер, мен киім тауып бер, маған тамақ тауып бер деп отырса, ешқандай пайдасы жоқ, ол жақсылық емес. Ата, осы ақсақалдығыңызды өзіңіз пайдаланған кезіңіз болды ма? Мен ақсақалмын, мені осындай сақалын сатты дейді ондай адамдарды. Мен кеше осылай болғам, менің дәрежем осындай, мен академикпін, сен маған осыны жаса деп салмақ салды күлкін. Ол жақсылық қап табылмайды. Өйткені қазіргі жастардың ортасы, жүрген жүрісі, оларға түсетін салмақ үкімет тарапынан, халықтың тарапынан, мемлекет тарапынан өте ауыр. Оған барып сен үйтті бүйт деп, мен осындай адаммын, мен бәлен жасқа келгем, сен сыйла құрметті, сен мынаны жаса деп айту, ол үлкен күнә деп есептеймін, дұрыс емес. Сен өйткені жаса деп айттың орнына, мынандай жұмыс осылай жүріп жатыр. Осы бағыт дұрыс. Сен осы бағытқа көмектес. Маған емес, бағытқа көмектес. Деп сонысы сен сілтеме жазсаң, кәдімгі дұрыс жолын айтып бересің жастарға. Оны қабылдау керек жастар. Немесе қабылдамау керек, қисық болса. Сен түзу жолын көрсете білуің керек өз тарапыңнан. Саған мысалы сол түзу болып жатса, саған еңгертатын жастар, үкімет басындағылар, мемлекеттік әкімшілік жолда жүргендердің барлығы да сол кездесіп, бізден ақыл сұрауға, осында сілтеме жасауға мәжбүр болып отырса деймін меніңше. Егер олар болмаса, ренжіме ешкімге, сен ешкімге сілтеме жасама. Сенің қала қолың жарамайды, қазіргі заманға келмейді. Сен осы замандағы бағытты сен түсін алсаң, менің түсіну деген ол барлық бағытқа міндет емес. Сенің өзім тағам тану саласында, мен өзім сөйлеймін, мен жақсы түсініп, жақсы білемін, бұл талап әрмен қарата дұрыс бағытта жүретін болса, сен соның жолын білесің. Біліп, соны сен айтуың керек, түсіндіруің керек. Осы жөнінде мен ойлаймын, үлкен маңызды сенің ол міндетің деп ойлаймын. Сенің жасыңа қарамай, сен үлкен болсаң, көпті білген болсаң, сені қабылдаса, ол дұрыс мысалы. Қабылдамаса, сен дұрыс бермегенің деп санауға тағы болмайды. Өйткені үкімет басында әрбір саланы басқаратындардың бәрі бірдей кәдімгі білгір деп санай алмайсың. Олар да мұқтаж жасайды. Біздің көргендігіміз, білгендігіміз мысалы кей уақыттарда көп жағдайда оларға сілтеме жасауға, оларға мүмкіндік туғызуға бізде қалау қарым жетіп жатса, ол үлкен бақыт деп есептеймін. Ал құрдан құр жасым осылай, мен үлкен кеше осылай болған дегенді алдыға сала берсе, ол жақсылық болмайды. Ата, сіз осы соғыстан кейінгі бір ауыр кезең, ауыр жылдарды да, одан кейінгі 50-ші жылдардағы бір тың игеру заманында, одан кейінгі мынау қайта құруды да, мынау 90-шы жылдардың ауырлығында барлығынан көрген адамсыз, барлығынан өткен азаматсыз. Жалпы сұрағым келгені, осы қазіргі бүгінгі жылдарды сол жылдармен, сол кезеңдермен бір ойша салыстыратын кезіңіз бола ма? Болады, ол бір өте ауыр. Бұлай біздің мемлекетіміз бір кәдімгі қалай айтуға болады, мысалы қоғамдық салада екінші қоғамға өтті. Ол көбінесе көп жерде қарама қайшы мысалы ұғым туғызады. Ана қоғам мысалы әділеттік деп санағын келгенменен ол қоғамның әділетсіз жақтары да көп болды мысалы. Онда басқару жүйесіндегілер бұрмалап алып кеткенде. Онда көрдім, ондағы жапа шеккен жағдайларды мен білемін. Медицина саласында мысалы дәрі дәрмектердің өздерінде жетпейді, мысалы әділетті деп бәрін бір деп, бәріне бір сырға беріп, сен осылай өмір сүр деп шектеп тастайтын заман. Өсуге, өркендеуге, адамның ой қабілетіне қарамайды, бәрін бірдей аласыңдар зарплатаны, бәрін бірдей өмір сүресіңдер, сендерге бәріңе бірдей баяғы не беру керек, қаражат беру керек деген. Ол жақсылық емес, ол адамның мүмкіншілігін, адамның ой дүниесін, қабілетін шектеп тастайды. Содан ешкімнің мысалы әрмен қарата дамытуға оған мұқтаждық болмағаннан кейін қауқарын көрсете алмайды мысалы. Тек қана сол көлемде жүре береді. Мүмкіншілігі керемет үлкен болар, оны дамытуға керемет әсер болар. Бірақ шектегеннен кейін одан мысалы жақсылық ала алмайсың. Сол шектеудің ортасында қаптаған миллиондаған адамдар, қанша мүмкіншілік арасында бар, таланттар бар, ол таланттың әрмен қарата дамыта алмады. Ол қоғамда сондай қиын жағдайлар. Бәрін бір жағдайдағы есептетті, осы деңгейде боласың, осы деңгейде жұмыс істейсің, сенің алатын еңбекақың осы, бітті. Әрмен қарата сен керемет тауды қопарып жат, саған ешқандай өсім жоқ. Зор болса бір
орден берер немесе сен мақтау деген апарып қойды, бірақ сенің әрмен қарата сенің өсуіңе, өнуіңе күшті тұрғызбайды, шектеп тастау деген болды. Онда енді бүгінгі кезбен тіпті салыстыруға болмайды дейсіз? Болмайды, болмайды. Бүгінгі кезде еркіндік көп. Мысалы сен қаншалықты өзіңнің қабілетің көрсете алсаң, соншалықты жылжуға мүмкіншілігің бар. Мысалы алға сілтеу өзіңнің салаңда мысалы үлкен көрегендік жасап, осыны қалай жүретіндігін дәлелдеп беріп жатсаң, құпағып мысалы. Оны сен дәлелдеп, оны көрсетуің керек. Мысалы көп мүмкіншіліктер жасалынып отыр. Айтады, мынандай қазір бар, сен осыны дәлелдеп, жақсылық жағын көрсете алсаң, саған береді қаражатты. Шектемейді. Сен қанша айлық алсаң, өзің істеген ісіңе лайықты сен айлықты да ала аласың. Ортаңды мысалы мүмкіншілікше кеңіткің келсе, оған да мүмкіншілігің келеді. Мысалы мен енді одан кейін өзімде үлкен коллективім бар, сол коллектив мысалы осы күнге шейін менің қарамағымда жай қарап жүрген жоқ. Мен соған мүмкіншілік жасап, қазіргі заманға лайықты кәдімгі табыс табуына мүмкіншілік жасап, сол идеяларды беріп, ол идеяны қабылдап, содан кейін оған түсетін пұл қаражатты әрмен қарата дамытуға жұмсалатын. Ол келеатр, ол дәлелденді де, соның әсерінен Совет одағынан кейін мен екі рет завод салғыздым. Балалар тағамының пайдасы дейтіндігімен ол заводтар осы күнге шейін жұмыс істеп тұр. Енді қазір үшінші завод салып жатырмын, 86-ға қарамастан. Жаңа идеялар, ол идеяны президентке жаздым, президент оны мақұлдады. Бүкіл әкіметтерге жіберді, әкіметтерді дұрыс деп таныды. Мысалы мынау бие сүт арқылы немесе жылқы басын өндіру жөнінде, жылқы басының қаншалықты қазақ үшін керек екендігі, біз мынау кәдімгі кең даланың, ұлы даланың кәдімгі өзіміз ата бабаларымыз тапсырып кеткен кәдімгі мұрамыз бар. Мұраның ең үлкені дала, далада өскен кәдімгі жай жануар емес, тұлпарлар. Тұлпарлар арқылы сол жылқы арқылы оның жүрісі, ол арқылы жаулардан құтылдық, олар арқылы біз өзіміз жерімізді сақтап қалдық, олар арқылы өркендедік, өстік, ол арқылы мысалы біз қорек ретінде де пайдаландық. Сонда кезінде Совет одағынан бұрын мысалы жылқы малының саны 5-6 миллионға жеткен, қазір 2 миллионға да жетпейді мысалы осы төңіректе жүріп жатыр. Енді мен қазір мәселе қойып едім, президент өте үлкен, өте құп мақұлдады. Біздің табиғатымызда мысалы көріп жатырмыз ғой қазір мысалы газ, мұнай, көмір, бәрі ол қанша көп болса да ертең тоқтайды. Сонда маған күн көруді қоямыз ба? Ол болмайды ғой. Сүттің бәріне де сол. Көріп жатырмыз ғой қазір мысалы мұнайдың құны арзандап кетпейді газдың. Біздің экономикалық жағдайымыз мүшкіл жағдай. Дәл осы тағамтану туралы сұрағым келіп отыр еді ата. Осы тағамтану дегеннен шығады. Бір өзі қазақ не ішсең, не жесең солсың дейді ғой өзі бір. Тағамның жақсысын қалай таңдаймыз? Қалай білеміз бұны? Жоқ, ол жақсысын деген әрбір жаста өзінің жақсы көріністері бар, тағамның түрлері бар. Мысалы жас балаға, жаңа туған балаға сен ет жегізбейсің ғой. Немесе нан бермейсің. Ол кәдімгі сүт тағамы арқылы келеді. Сүт тағамды оны адамның денесіне лайықтап, сол мөлшерде, сол жағдайда оның сұйық болуы немесе қою болуы, оған не қосылатындығын барлығын біз витамині бар, тағы пайдалы микробтар бар, микроэлементтер бар, солармен барлығы да сол баланың өсуіне лайықталған түрде тамақты беру керек. Одан өсе келе ол қатты тамақтарға ие болады, тісі шығады, содан кейін шайнайды. Сол кезеңдерде мысалы тағы өсімдігі бар, сосын еттің түрі бар, нан бар, соның бәрі де беріле бастайды. Содан кейін жас келген кездерде энергиясы әлі де өсу жолында ғой адам. Энергиясы мысалы мен қарата құлаштап кетеді. Сол уақыттарда сенің тамағыңда былай сенің қалау қалауыңды қолдайтындай оның сол тамақтың мысалы энергия жағы болсын, оның бәрі де сол сенің мұқтажыңа сәйкес келетін дейді болу керек. Үлкейген адам еңбек үстінде болады, далада жүреді, ат үстінде немесе тағы спортпен айналысады. Сол уақыттарда былай өзіне шығатын энергияның күші ол сенің күнделікті жеп жүрген тамағыңнан көбірек пайдалануды қажет етеді. Ол астында құрдан құр сен етті көп же, майды көп же дегеннен шықпайды. Оның бәрі май, ет, нан, қант, соның барлығы да өзінің мөлшері бар белгіленген. Сол мөлшерден шектеп кете алмайды. Егер оны артық кетіп қалсаң мысалы майды, сенде мысалы атеросклероз, тағы-тағы түрлері, аурудың түрлері шыға бастайды. Ол
кейінірек мысалы қауіптілікке айналып кетуі мүмкін. Ал егер аз болса, сенің мысалы еңбегіңе шығынған энергияның шығынын өтей алмайтын болса, тағы да басқа ауруға, өйткені салмақ азайып кетеді, сосын адамның физикалық мүмкіншілігі еңбекке деген кәдімгі несі мүмкіншілігі төмендеп кетеді. Мысалы ой дүниесі ішінде мысалы тамақ осы үш саланы тепе теңдік ұстау керек. Мынау әлгі майлы тамақ, сосын ет бар, белок, содан кейін углевод дейтін қышқылы. Вот сол арасында мысалы майдың көлемі 30-33%, мысалы 100% қалсақ тамақтың энергиясын жалпы алған уақытта. Ал белоктың еттен шығатын, тағы басқа жерден шығатын белоктың құнары 13-15% көлемінде жалпы деген алғанда. Сосын баяғы қышқыл ненің углевод дейді ғой, сол оның салмағы мөлшері мысалы 50-55%. Бірақ ол көлем өзгеріп тұрады. Егер семіздікке айналып баратса, бір дәрежесін азайту керек те, екінші жағын төмендету керек бір шамалы көлемдерде. Осы жаңа өзіңізде айтып отырсыз ғой, осы 80-нің міне 86-ға келіп келе жатырмын деп. Осы енді 90-ның да ол алыс емес Құдай қаласа. Жастарға ең бірінші нені өсиеттер едіңіз? Нені насихаттар едіңіз? Мәселе, мен енді өзім 86-ға келдім, менің қатарым кезеңдегі мектепте оқыған достарым бірде біреуде жоқ. Кейін мысалы жұмыс басында, оқу басында, ол жоғары оқу бітіргенде мен бұдан 60 жыл өткен екен, сонда мен барсам бірде бір адамды көрген жоқпын бірге оқыған институтте. Бұның бәрі қайғы ұмтығызады, қатарың болмағаннан кейін біртүрлі жалғыз қалған деген ол өте қиын дүние. Сосын сен өмір сүргеннен кейін дос жора дегендер болады, көпшіліктер дос деген ұғымды айта салады. Дос деген ұғым ол оңай нәрсе емес, ол өте салмағы үлкен нәрсе. Дос деген сөзді жайдан жай айта салуға болмайды. Әй, мен анаумен дос, мынаумен ол дос алып берсе, сондай бірдеме ұсақ түйекпеден баяғы соған сілтеме жасаса, ол жақсылық емес. Достық деген ұғымның салмағы өте терең, өте үлкен, ауқымды. Ол мысалы түсіністікті керек етеді. Өйткені әркім әртүрлі жағдайда бір қарағанда қисық сияқты, сол сәтте қисық көрінгенмен артына түсіне қарасаң, жаңағы істегені сол түсінікті саған. Оны сен кешіре алуың керек. Сен үшін ол анаң істеген қылмыс сияқты болып көрінеді саған жасағанын, енді сен түсінбегенде. Ал оны былай аштап қарасаң, қай жағдайда ол сондай іске барды деп түсініп қарасаң, сен кешіресің. Кешіре білу деген ол достықтың бір үлкен бір тамаша көрінісі, сұлу көрінісі. Сенің жанында болған адаммен түсінсең, сен оны істеген істеріңді түсінсең, сен кешіре де білесің, кешіре білу деген достықты сақтау деген, ол үлкен бақыт жағдай. Сондықтан кейде айтам, жастың ұзақтығынан кейде жалғыз қалмайды адам. Сол ұзақ болмай-ақ ертерек өзінің достарына тіріде айырылу бар. Тірі жүр, бірақ оны сен түсінбейсің. Не ол сен түсінбейді. Сондықтан қашықтап кетеді, ол сен үшін дос емес болғандықтан ол оның тірілігінің ешқандай қасиеті, ол сен үшін өлген адам. Сондай көп. Неден қорқасыз? Қорқатын дүние жас келген сайын көп. Қай жерден қай ауру шығып кетеді мысалы. Қай ауру сені жеңеді дейсің ол. Өзі барған сайын сен жүрген жүрсің, адал болшың, біз зиян таппасаң ол бір сәрі. Бірақ саған жоқ жерде алдап кету. Жоқ жерде саған алдап зиян тигізу. Мысалы қазірдің өзінде маған сол бір дүниеден біреулер алдап мені тіптен неге қиынатқа тастап кеткен дегенін көрдім. Мен ыңғай сондай жағдайлар болды, мен сеніп қаламын. Сенгенде қарасаң олар бүлдіріп жібереді де сені үлкен қиындыққа апарып соғады. Ол оның арты ауруға да шалдырады, ол дүние деген өте қиын. Адамды ең қорқатыным сенімсіздік туғызған, соның әсерінен жапа шексең ол өте ауыр нәрсе. Ал неге қарап қуанасыз керісінше? Мен өзімнің балам, немерелерімнің жүріс тұрысы, өсіп өнуі, олар Америкада қай жерде жүрмесін мен байқап отырамын, сыншы ғой әке деген. Соны менің сын көзімнен тыс қалып, былай кәдімгі басқаша бір адам ұятқа қалдыратын нәрсе жасаған жоқ. Әр уақытта жүріс тұрысын қатты тексеремін, қатты қадағалаймын. Құдайға шүкір баламның, немерелерімнің осылай өсіп жатқанына мен қатты қуандым, мақтадым. Қандай өкінішіңіз бар ата?
өкінішім әр салада болып жүрді ғой, бірақ өкініш деген мен өзім істеген ісіме мысалы жалған баға беру, қызғаныш жасау. Ең жаман нәрсе сен істеген ісіңді түсіне тұрып қызғаныш білдіріп аяғыңнан шалып сен мысалы өзің сеніп жүрген адамның ошағынан көрсеткені, соған қалай сендің, сен қалай мысалы осындай жағдайға жеткізді деп соған өкінесің, қалай мен осы адаммен дос болып жүрдім деп. Мысалы ол көрінген жерде мысалы қызғаныш аяғыңнан шалып жүргенін байқадым, кезінде доспын деп жүрген адамдардың жаңағы көзіңнің алдында тірідей өлік деп санайтын адамдар мысалы достың, олар деген өте қиын. Сондықтан барған сайын адамның жанында достық деген ұғымға лайықты адамдар аз. Қандай арманыңыз бар ата? Мен арман деген көпшілігіне ең ауқымды түрде былайша айтқанда жеткен сияқтымын. Адам туғанда еркек адам болатын болса, сен үйің болсын, үй сал дейді. Үш нәрсе, біреу сосын ағаш өсір дейді. Үйді салдым, үйдің керемет ғимарат өзімнің институттың мен ойлаймын мақтаныш сезімі туады. Дал Қазақстан емес, дүниежүзілік салада әйгілі институт болып шықты. Ол менің арманымды, бірінші рет қойған арманымды жеткендігімді есептеймін. Осы күнге шейін сол институт кереметтей әйгілі жағдайда өмір сүріп жатыр. Жұрт таниды, мақтаныш сезімі туғызады. Халқымыздың, біздің ұлт болып оны алдын қатарға ұстайды. Осындай институт бар деп мысалы осыған кәдімгі сенім білдіретіндігім менің үлкен мақтаныш туғызады. Ал оның үй деген жаңағы жағдай, екіншісі жаңағы өсіру деген, мен отырған жерлерімді ыңғай ағаш, ыңғай кәдімгі гүл өсіру жағдайында қалдырмаймын. Ол мен қай жерде болмасын, маған ол тиісті ме тиісті емес пе, бірақ мен тұрған жердің төңірегінде міндетті түрде ағаштар, гүлдер егіліп тұру керек. Сол мысалы мынау Төле би төңірегінде маған қарамайды, менің меншігімде жоқ, бірақ айнала гүлдеп тұр соның бәрі. Бұрын гүлдемей асып тосып тұрған дүниені гүлдетіп бердім. Мен ойлаймын ол үлкен жақсылай деп. Үшінші бала дейді, ұл тап дейді. Ұлым Америкада өсті, немерелерім туды. Адам, азамат, оны жұрт сыйлайды, құрметтейді, жүріс тұрысы өте адал. Мен осыған үлкен мақтаныш сеземін, бұл өзімнің үлкен. Ал енді арманымды олар елмен қараса Құдай жақсылығын көрсете берсе екен, жақсы жағынан елдің сол сыйынан айырылмаса екен деп соны әр уақытта арман деп санамаймын, тілеймін соны. Ал енді өзімнің арманым екі түрлі арманды орындадым. Үлкен биік арман, Алматы деген конференцияны өткіздім. Алматы, Алматының дүниесін әйгіледі. Ол өшпейтін ат, мәңгілік құндылық. Ол құндылықты мен өзім ерекше мақтаныш сезіммен атаймын. Бұл мақтанышым менің, халқымның мақтанышы, ұлтымның мақтанышы. Қазақстан дегенді дүниесі таныды. Қазір Алматы десе дүниежүзінде басын иеді мысалы. Ол сол Алматы конференциясын өтіп осындай атаққа жеткізгендігім менің осы бір үлкен арманым орындалғандай. Екінші үлкен арманым қазір бес түрінің негізінен керемет, бұрын болмаған, бұрын соңды тарамы түрлерін жасатып жатырмын. Сосын сол завод салынып жатыр балалардың бес үйінен. Ол тұңғыш жалғыз ғана дүниежүзінде жоқ завод. Қазір осы таяу күндерде соны беремін. Соның төңірегінде жасалып тамақтың түрлері, балмұздақ мысалы, ол дүниеде әкеліп төгіп жатқан мыңдаған тонна кәдімгі балмұздақтардан тікелей айырмашылығы бар, бөлек. Ол биенің сүтінің негізінен. Оның дәмі де бөлек, оның құрамы да бөлек. Оның құрамында қант жоқ. Диабетпен, қант ауруымен ауыратындар жей беруіне болады. Анда шектеп салынады. Содан кейін мысалы жүрек қан тамырын аузына тоғысатын трансмай қышқылдар дейтін болады. Биенің сүтінде ондай жоқ. Осы негізінен қазір өрбітіп жатқан мәселем, менің арманым болса халыққа ұнап, әрмен қарата дүниежүзіне кәдімгі тарап, біздің ұлтымыздың кәдімгі ерекше бір көрсеніс болса, таныс екен, сұраныс көбейсе екен, халқымызды қазақ таныс екен, біздің мынау кәдімгі ұлы далада ұлы даланың дүбірін осылай жеткізбекшімін. Бәрекелді ата, сондай бір армандарыңызға жете беріңіз, ауырмаңыз, ортамызда ұзақ жасаңыз деп тілегіміз келеді. Осылай уақыт бөліп Асыл арнаның студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Істеріңізге жаңағы ойға алған табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Көп-көп рахмет сізге. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған медицина ғылымының докторы, профессор, Қазақ тағамтану академиясының академигі, президенті Төрегелді Шарманов мырза.
Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық жас қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.